Армысыздар, қадырменді көрермен, эфирде болмыс ток-шоуы. Ел ертеңі жастардың қолында дейміз. Ал осы болашақтың тізгін ұстар жастардың бүгінгі болмыс бітімі аяқ алысы қандай? Алған бағыттары дұрыс па? Қандай қолдау керек? Бүгін хабарымыздың тақырыбы осы, яғни жастар жайлы айтамыз. Қош келіпсіздер. Қазір назарларыңыз экранда болсын, тақырыбымызға тұздық болар шағын бейне сюжет дайындадық, соны көріп алайық. Кезінде мемлекетінің болашағы үшін алаңдаған бір әміршіге Әбу Насыр әл-Фараби «Жастарыңды көрсет, еліңнің ертеңін айтайын» деген екен. Ия, қай елдің де келешегі өскелең ұрпаққа байланысты. Қазақстанның да тірегі тәрбиелі білімді ұрпақ екендігі даусыз. Сондықтан елімізде жастар саясатына баса мән беріліп келеді. Арнайы заң да бар. Жылма-жыл жастарды қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламалар қабылданып жатыр. Бірақ жастар мәселесі әлі де жан-жақты қарауды, талдауды қажет етеді. Сондықтан елбасының ұсынысымен 2019 жыл жастар жылы деп жариялануы заңды. Мемлекет басшысы жастар мен отбасы институтын кешенді қолдау мемлекеттік саясаттың басымдығына айналуы қажеттігін атап өтті. Сонымен алдағы жылы қандай мәселелерге баса мән берген жөн? Жас буынның ұлттық құндылықты сіңіре отырып, жаңа заманның көшінен қалмау үшін не істеуі керек? Бәрекелді, яғни 2019 жылды елбасымыз жастар жыл деп жариялады. Осы жаңа жылда қандай шаруалар, қандай жобалар жүзеге асу керек? Бүгін енді хабарымыз осы тақырыптың төңірегінде болады. Бірден сөз беріп бастайын, одан ары қарай бірге талқылай береміз. Айнеке апайымыз келіп отыр. Бұрын басшылық қызметте де жұмыс істеген, бала тәрбиесімен де айналысқан. Жалпы заң бойынша 16 мен 29 жас аралығындағы ұл-қыздарды жастар деп атайды екеміз. Осы жастарға бірінші қандай баға бересіз? Жалпы олардың аяқ алысына, олардың мүмкіндіктеріне, потенциалына? Енді 2019 жыл жастар жылы деген жастарға көп мүмкіндік ашылады деген үмітіміз бар. Жастың өзінің жас болғандықтан оның мүмкіндігі мол деп сол үшін аталады ғой жастар. Егер сол жас кезіндегі мүмкіндікті пайдаланбаса, осындай жасалған жағдайларды өзін көрсете алмаса, кейін уақыты болмайды деп ойлаймын. Өзім басынан өткен мысалдар, жаңа айтып кеттіңіз, кезінде ауылда әкім болдым бір талай жыл. Қиын жылдар, 97-98 жылдар. Бірақ мен тұрған ауылда сондай қиын болған жоқ екен. Темір жолдың арқасында жалақысы жақсы болды да, көп жағдайлар жақсы болды. Сонда да болса, әр ауылда мысалы шаштараз бен мен бір інім айтқан, қысқару болып жатқан кезде қысқармайтын екі ақ дүние болады деп айтатын. Біреуі монша, біреуі шаштараз. Өйткені қандай жағдайы нашар болса да, мысалы жұмысы болмаса да адам шашын қимай тұрмайды, немесе моншаға барып жумай тұрмайды. Ал ауылда ол бизнес тасуысын, ондай жұмысты жүргізу үшін көп қаражаттың да керегі жоқ. Ол кезде қараңғы алып жатқан үйлер көп болды мысалы. Сондайдың біреуін мен өзім ақшама ұйымдастырдым да әкім болғаннан кейін, бірақ өзіме айналысуға болмайды мемлекеттік қызметкер болғандықтан. Бірақ соның ішіне бір шаштаразға, бір тігіншіге, бір аспазға барлық жағдайды жасап, тіпті мені кірді істе деп, жаңағындай оқуымды тіркелген жастар бар. Сонда былай істеді. Дайын затқа или дайын болғаннан кейін ба, маңдай тер төгілмегеннен кейін ба, қадірін білмеді. Мысалы бүкіл ауылда тек оқушының саны 800 адам. 800 баланың тең жартысы ұл балалар мысалы. Оның бәрі қалаға бара бермейді шашын қию үшін. Айына бір рет міндетті түрде қидырады ғой. Ал бір шаш қиған кезде қиюға мысалы ол кезде ауылда 200-300 теңге болса, қазір 500 теңге емес қой. Сонда бір күнде 5-6 баланың ғана шашын қиғанның өзінде қанша ақша табылады бір күнде. Бірақ соны жүргізбеді, өйткені былай істейді. Телефонын есікке жазып қойды, мен жазып қойдым үйде боламын. Келсе өздері звондайды ғой, сонда жүгіріп келемін. Немесе тігінші былай істейді. Барлық условиясы, машинкасы тұр, орындығы тұр, тапсырыс беретін адам да бар. Бірақ мен тойға кеттім, немесе құдалыққа кеттім, ертең ашам, бір түгін ашам, заказды алып ап, ары қарай жауап кершілік жоқ. Бес саусақ бірдей емес қой. Дегенмен жаңағындай дүниелер қоғамда бар. Неге? Жастар жалқау ма әлде қалай? Бір жағынан жалқаулық, екінші жағынан жаңағы жалған намыс деп ойлаймын мен. Қараңыз, неге сол кездерде мысалы жаңағындай орындарға барсаң, басқа ұлттың ұлдары, сонда жап-жас қыздары сол мамандықты игеріп алып, күнде бәленмен ақша тауып отыр. Ал біздің ұлттың балалары
жоғары білімнен бірден екіден неше диплом алып алды да, бірақ ол дипломмен жұмыс жоқ, оған ешкім орнын босатып бере салмайды, сен бітірген екесің деп мысалы. А бірақ соны сылтауратып, жаңағы жұмысқа бармай намыстанып үйде отыра береді күтіп. Әке шешесінің мойнында. Мен ойлаймын, жастар үйтіп күтіп отырмау керек, қашан маған бір келіп біреу ұсынады деп. Түсінікті. Жаңа енді сюжетте де айтылды, бұған дейін мемлекет тарапынан көптеген бағдарламалар арнайы жастарға арнап шығарылып жатыр, жүзеге асып жатыр деп, иә. Осы бағытта жүре бергеніміз дұрыс па, жоқ әлде бір бізге өзгешелік бір жаңашылық керек пе? Жүке өзіңіз ойыңызды тыңдасақ. Қазақта бір сөз бар. Үлкеннің алдын кессең, көрінбей қаласың, кішінің алдын кессең, көмілмей қаласың деп. Соны жастар туралы жаман айтып ертең көмілмей қалып жүрмейік деген ой ғой жаңа біздікі. Енді бұл қараңыз, иә, 29-ға дейін жас болып саналады екен. Енді мүмкін ол бір белгілі бір үй алу үшін ба, қызметке ме, басқа бір жағдайда мүмкін сол 29 жас деген керек шығар, бірақ 29 жасқа дейін жаспын деп жүрдің өзі, айтудың өзі ұят, әлі жаспын деп мысалы. Сондай жастар көп арамызда. Енді қараңыз, міне біз тәуелсіздік алғанымызға келесі жылы 27 жыл болды ма? Сонда сол тәуелсіздік алған жылы туған баланың өзі енді бір екі жылда жас деген статустан шығып кетейін деп тұр. Сонда осынша уақыттан кейін барып біздің жаңағы мемлекетте елбасымыз келесі жылы жастар жылы деп жатыр, неге деген сұрақ туындайды да, неге ол бұрын болмады, неге осы келесі жыл болайын деп тұр, себебі неде, астарында не дүние жатыр деп кейде былай ойлайсың да, мүмкін көп нәрсеге көңіл толмайтын шығар, мүмкін жастардың үлкендерге көңіл толмайтын шығар. Сондай бір мәселенің басын ашып алу керек сияқты да жаңағы. Сіздің ойыңыз? Менің ойым ол енді көңіл толмау деген өмір бойы бола береді, болғанда. Абайдың өзі айтады, қартайды қайғы ойлады, ұлғайды арман, қорқамын кейін жас балалардан дейді. Абай жастардан қорқыпты. Біз жас болып жүргенде біздің де үлкендер айтатын, мыналар адам болмайды деп жаңағы, қазір жастар сұмдық деп. Біз де қазір айтамыз, ой жастар қазір сондай бұндай деп. Бұл негізі сондай өмірдің заңы, айтыла береді. Бірақ егер жастар шын біз ойлағандай нашар болса, жастар жаман болса, әрі ұрпақ сайын жастар жаңағы кемей беретін болса, олардың жаңағы өспей, онда мына дүние кері кететін еді ғой, ас үстіне түсетін еді. Яғни жастардың арасында да жақсылар бар, мықтылар бар. Қазақтар айтады, бір бала ата анамен тете туады, біреуі кейін кете туады, біреуі ақыл ойы оза туады дейді. Міне сол оза туатындар бар болғаннан кейін біз алдыға қарыштап өсіп келе жатырмыз, дамып. Сондықтан мен ойлаймын, бір кішкене бір аздап жылт еткен бір не көрсек, от көрсек, соны біз ары қарай дамытуымыз керек жаңағы жастарға. Сосын кейін бізде мынандай қалыптасқанда жастарға ақыл айтқышпыз. Біз мына қазақ деген халық ең жақсы көретін ақыл айтуда, ең жек көретін біреудің ақылын тыңдау ғой. Сонда да ақыл айтуды қоймаймыз енді. Бірақ көп жағдайда мына бір ғұлама айтыпты, біз дейді айтамыз, анау оңбаған кінәлі деп бүйтіп саусағымыз шошайтып көрсетеміз дейді. Бірақ бір саусағымыз соны көрсетіп тұрғанмен үш саусағымыз өзімізді көрсетіп тұрғанын байқамаймыз дейді. Яғни абай айтқандай, адамды заман өсіреді. Егер бір адам кінәлі болса, жаман болса, замандастың бәрі виноват деп абай айтқан ғой. Сондықтан егер жастардың бойында бір кемшіліктер болса, ең бір сол мына үлкендерден деп ойлаймын, бізден, біз жіберіп алған қателіктен деп ойлаймын. Сондықтан бәрі кінәні жастарға арта берудің өзі дұрыс емес. Дегенмен де жаңа менің ойым, жастар туралы егер былай түйіндеп айтсақ, жастардың ішінде жақсылар өте көп. Ертең мен боламын деген, ал олардың алдына мақсат қоятындары бар ішінде. Бірақ сол мақсаты не деген сұрақ туындайды да, оны енді хабар барысында айтармыз. Дұрыс айтасыз, мақсаты не? Және жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, біз ақыл айтуға құмармыз деп, иә. Енді журналистер қауымының пікірі осындай, қазір Алматыдан арнайы саясаттанушы Тоғанай Үмбетәлиевені шақырып отырмыз, Фридрих Эберт қорының осы Алматыдағы орталығының жетекшісі, иә. Біз жастарды қаншалықты тыңдай алып жатырмыз? Біз олардың нені қалайтын, олардың мақсатын білеміз бе? Жаңағыдай дайын бір бағдарламаларды, жаңағы жоспарларды жасап бердік, ол қаншалықты дұрыс? Мен ойымша ол дұрыс емес. Біз көбінесе жастарға объект ретінде қараймыз. Олар мақсаттарын өзіміз жастардан жақсырақ білеміз деп ойлаймыз, сондай бағдарламалар жасаймыз. Мен ойымша қазіргі ендігі келе жатқан жылға осы жастардың пікірлерін тыңдап, олардың ойларын тыңдап, солармен бірге осындай бағдарлама жасалсақ, келе жатқан жылды солай өткізсек, оларды қосып ішіне. Сіздер бұған дейін бірталай зерттеу жүргіздіңіздер, иә? Осы жастар тақырыбында да бірнеше рет мысалы
Жалпы жастарды не мазалайды екен? Енді мазалайтын бір проблема шығып тұр, 72%. Айтып отыр, ол безработица. Жұмыссыздық. Жұмыссыздық, иә. Көбінесе осы проблеманы айтады. Басқа енді туындаватқан проблема оларға көріп тұрған жоқ. Олар өздерін көріп тұрған жоқ. Бәрі жақсы деп бағалап атыр. Жұмыс табу қиын болып тұр. Диплом алса да, олар өздері өз мүмкіншіліктермен, өз білімдерімен жұмыс таба алмайды. Яғни жұмысы жоқ болғаннан кейін, әлеуметтік жағдайы да төмен, ал әлеуметтік жағдайы төмен болғаннан кейін, ол басқа бір проблеманы ойлауға оның құлқы да жоқ, уақыты да жоқ. Сіз айттыңыз ғой, біз жастардың пікірін тыңдамаймыз, оны есептемейміз деп. Бірақ біз де жас болдық қой енді. Біздің алдымыздағы біздің әкешіміз жас болды. Кеше біз кеңес үкіметі кезінде тәрбиелендік. Сол кезде жаңағы кәдімгідей былай бағытталған идеология болды. Тәрбиеге бәріне бір қалыптасқан дүние болды. Қазір біз айтамыз, жастарды пікірін тыңдамаймыз дейміз, бірақ біз жастардың жетегінде жүрміз қазір. Бүгін егер жастардың бойында бір кемшілік болса, біз кінәліміз едік қой. Мысалы, мына жерде мұз қыста қысырғанайтын бар ғой, мұз айдыны. Соған жанын өтіп жатсаң, күндіз түні даңғырлап шетелдің музыкасы ойнап тұрады. Неге? Өйткені ана қожайын айтады, жастарға осы музыка ұнайды дейді. Мысалы, біздің мына жастарда, мысалы, неше түрлі концерт, бірдеңелер ұйымдастырады көшеде, би, бірдеңелер. Соның барлығы біздің ұлтымызға мүлдем жат дүние, бірақ ол жастарға ұнайды. Біз сол жастарға не ұнайды, соның жетегінде кетіп баратырмыз да. Сосын кейін сөйтіп өзіміз соның жетегінде кетіп қаламыз да, ой, мына жастар бар болды, бұлар адам болмайды, бұлар қазақ болмайды, бұлар ұлт жоқ, намыс жоқ деп шығамыз, патриот емес деп. А бірақ өзіміз сол жастар шетелге еліктейді, біз жастардың жетегінде кетіп баратырмыз. Ал бұрын олай емес еді. Бұрын мысалы үлкендер жастардың жетегінде кетпейтін, олар өздерінің айтқанын істеткізетін мысалы. Бізде қазір сондай жоқ. Қазір яғни жастарға дұрыс бағыт бере алмай жатырмыз осы. Иә, бағыт жоқ. Келісесіздер ме? Жоқ, мен келіспеймін. Мүлдем келіспеймін. Мен ойлаймын, жастарға свобода дейді ғой, еркіндік беру керек. Иә. Ондай музыка тыңдаса, бұл жерде мен ешқандай проблема көріп тұрған жоқпын. Әр заманның өзінің... Мен музыка мысал ретінде айтып отырмын. Иә, мен түсініп тұрмын сіздің айтып отырғаныңызды. Бірақ олар да өздерінің пікірлері бар, өздерінің ойлары бар. Оны тұрған түкте жоқ. Үлкендер көп араласа бермеу керек жастардың жұмыстарына, өздерін, олар қалай білет, олар қалай жауапкершілік өздеріне алу керек. Еркіндік бермесе, олар жауапкершілік алмайды. Үлкендер шешіп отырса, олар ешқашан өзіне алмай жауапкершілік. Олар күтет, әкеше бәрін шешіп береді. Не мемлекет көмектеседі, не қоғам көмектеседі. Өздері бірақ. Балалық шақ ол естіз шақ, ол еліктеуші шақ. Біз сол балалық шақтың тәрбиесін қалай қарап отырмыз қазір? Балалық шақтың тәрбиесін дұрыс жолға қойып отырмыз ба? Мен мысалы мектеп саласында жұмыс жасадым. Енді бүгін жастардың тағдыры туралы бағдарлама болғанын айтайын. Мектепте жүргеннен кейін мұғалім ретінде, адам ретінде, азамат ретінде, осы қоғамның белсенді бір азамат ретінде, елінің өскенін өркендейтін қалайтын азамат ретінде мен балалардың арманын сұраймын. Кім болғың келеді деймін. Сөйтсе балалардың бәрі айтады, тележүргізуші, кино жұлдыз, актер, сондай бір жарқырау өмірге құмар болады балалардың барлығы. Енді балалық арман бәрінде бар ғой, ешкімді байлап матап, сен ғалым бол, сен геолог бол, сен ғарышкер бол деп айта алмайсың ғой. Өйткені балалардың күнделікті көрген білгені солар. Солардың ғана өмірі өмірде қалған физиктер, математиктер, химиктер, шынайы қоғамның өсуіне, өркендеуіне қатысты салалардың барлығы көмескі қалып қалады. Балалық арман жастық өмірге жетелегенде балалар алдамшы елестермен өмір сүреді. Сол елестермен жүреді, содан кейін ертең қоғамға шыққаннан кейін бәрі басқаша. Қоғамдық өмірдің бәсекесі бүгінгі балалық арманмен сәйкесіп жатқан жоқ қой. Диплом алсын бүгінгі жастар, қолында дипломы жоқ жастар жоқ қазір. Бәрі диплом алып, бәрі білімді. Бірақ сол алған дипломның игілігін көре алып жатыр ма? Қазіргі 60-70 мың зарплатамен бүгінгі жастар баспана алады, көлік мәселесін шешеді, өзінің тұрмыстық мүмкіндігін толық қамтамасыз етеді деп айта аласыз ба? Айта алмаймын. Жастарға міне осы тағдыр, осы жетіспеушілік өмір біздің жастарымыздың үлкен арманға жетелейтін жолын кесіп жатыр. Мысалы, үлкен мемлекеттік бағдарлама бар, болашақ деген. Болашақпенен дамыған еуропалық елдерде, білім ғылымы жетіскен мемлекеттерде біздің жастарымыз білім алып кеп жатыр. Елбасымыздың бұл бір жасап отырған жақсылығы да
қазақ жастары көрсін, әлемді білсін деген. Өкініш көрей, сол кеп жатқан жастардың барлығы, нақ статистикаға жүгінсек, алған білімін өзіміздің тәуелсіз республикамызда жасатып жатқан жоқ. Өйткені бізде сол алған білімді игеретін орта жоқ. Бір ғана Талдықорған Алматы облысының орталығы деп есептейміз ғой. Осы біздің Талдықорғанда 3000-2000 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорын бар ма? Жоқ. Шын ғой. Жастар тек қана баспана мәселесі дейміз. Баспана мәселесі қалалы жерде ғана туындап отырған жоқ қазір. Ауылда да туындап кетті. Дипломмен ауылғанмен сіз ауылға барып баспана мәселесін шеше алмайсыз. Өйткені адамдардың демографиялық өсуіне байланысты ауылды жерлерде де үй жоқ қазір. Сосын бүгінгі заманда бүкіл әлем бойынша адамдардың барлығы қалалы өмір сүргісі келеді. Қалалы болмаса да қаланың информациясы бар, дамыған ортада өмір сүргісі келеді. Сондықтан жастарды мен ойлаймын, жазғы шығар жолы, өйткені біз адамдардың саны аз ғой біздің мемлекетте. Барлығын мұғалім, барлығын дәрігер қыла алмайсыз ғой. Әр нәрсенің өзінің нормасы бар. Жастардың жалғыз шығатын жолы кәсіпкерлік сала қазір. Кәсіпкерлік салаға бет бұрысу керек. Тек қана шағын ғана кәсіпкеріміз, шаштараз, аспаз, анау мынау емес. Жүйелі шағын бизнестік салалар, зауыттар, фабрикалар, бүкіл мынау миллиард халқы бар Үндістанда, Қытайда осы шағын кәсіпкерлікпен жастарды жұмыссыздық мәселесін шешіп отыр. Сондықтан бізде жастарды қолдайтын жүйелі бағдарлама болу керек. Егер жастар кәсіпкерлікпен айналысайын десе, 1-2 миллионнан 3 миллионнан артық ақша ала алмайды. Өйткені жастарда залог жоқ оны қоятын, кепілдік керек. Екінші деңгейлі банктердің барлығы кепілдік арқылы жұмыс жасайды. Сондықтан мемлекеттік үлкен бағдарлама қабылданып, жастарымызды қаржылық тұрғыдан 5-10 миллионға дейін қайтарымы бар, бірақ өсім деңгейі төмен несие берілсе, біздің жастар жұмыссыздық мәселесін де жояды. Біздің жастар қоғамда бос жүрмейді, біреуге тәуелді болмайды. Өзінің бойындағы ғылым білім мүмкіндігін, өзінің арманын жүзеге асыра алады. Сондықтан жастарды қаржылық тұрғыдан қолдау керек. Енді қазір жастар саясаты басқармасының басшысы Ерлан Жұмашұлы келіп отыр. Бұл бағытта ереке қандай жұмыс жасалып жатыр? Ауыз толтырып айта аламыз ба, жаңа жұмыспен қамтып жатырмыз, білімді жастардың білімін қолдан алып жатырмыз, пайдалана алып жатырмыз деген? Міндетті түрде айта аламыз. Ең алдымен мынау осы студияға қатысып отырған қонақтардың біраз айтқан пікірлеріне байланысты өзімнің ойымды айтсам, содан кейін жаңағы нақты бағдарламалар бойынша. Осы бағдарлама келе жатқанда бір халықаралық жаңағы бір эксперттің бір интервьюін оқыдым. Соны шында да жақсы жазылған жастарға, біз қазір баланы тәрбиелеген кезде жаңағы сен былай істе, мынандай үйірмелерге қатыс, мына телевизор каналды көрме, мынаны істеме деп бағып қағуға тырысамыз. Ондай немесе 2-3 жастан бастап кітап оқытқызып жаңағы әріпті танытуға тырысамыз. Оның барлығы баланың ақпаратты қабылдау үйрену деңгейі әркімдікі әртүрлі. Сондықтан бұл бала шын айтқанда жаңа сіз тоған жақсы айтты, өзінің еркін беру керек, қатты бағып қақпау керек. Сондай баладан еркін тұлға өседі. Енді қарап отырсақ, жаңағы Microsoft шығарған Билл Гейтс, Стив Джобс 70-ші жылдарда жаңағы сақалдарын өсіріп, жаңағы жалаңаяқ жүргендер болған, өздерінің стильдері жаңағы бәрі жастар деп менсінбей қараған болатын. Билл Гейтстің мысалы жоғары білім болған жоқ. Айналып келгенде бүкіл әлемге қазір ауыздарын жаңа ашып қаратып отырған екі үлкен компанияны мысалы жасап шықты. Сондықтан да жастар арасында да жаңа объектіп қарамай, субъект ретінде қарап, оларға мүмкіндік беріп, соларды қолдап қорғау арада нәтижесін береді. Оған біз қарап отырсақ, шетелдік жаңа алдыңғы қатарлы мемлекеттер мұндай жүйеге бірнеше жүздеп жылдап келген болатын. Біз айналасы 25-30 жылдың ішінде мұндай жетеміз деп айту өте қиын. Оның қасында біз 70 жыл бойы жаңағы кеңес үкіметінің идеологиясының қалқасында болғанбыз. Жаңағы шырмаудың ар жағында оқы. Ерлан мырза, енді кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін, жаңа айттыңыз ғой, жастарға еркіндік беру керек. Біздің елде қаншалықты енді жастар еркін дейсіз, қаншалықты тәуелсіз олар? Енді қазіргі күні мен жұмыс табу деген мәселені шын айтсам, жастардың арасында түсіну қиын. Өйткені
кез келген адамға, жұмыс істеймін деген адамға жұмыс табылады. Бізде мысалға жастар саясат мәселелерін арасында жастарға қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Соның аясында арнайы бір бөлім осы жұмыс орындар, бос жұмыс орындарын ұсынып, соған өтінім берген балаларды тіркеп, бүкіл облыс бойынша, бүкіл аудандарда филиалдар бар. Сол арқылы бірін-бірі тоғыстырып, ақпарат беріп отырады. Оны қазір жастардың қолданатын ақпарат алу көзі ол әлеуметтік желі, сол әлеуметтік желімен тығыз жұмыс істейді. Бірақ өкінішке орай қарап отырсаң, соның өзінде де, мысалы Талдықорған қаласының өзінде, мысалы қазір 50-60 вакансия әлі жабылмай тұр. Мысалы жастарға әбден барып жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Бұл тұрақты түрде осындай вакансиялар болып тұрады. Неге? Өйткені қазіргі күні шынды айтқанда жастардың енді ол тек қана жастар саясатын бір бөлек жастар деп қана алып қарау, жастардың қолында тұрған мәселе, жастар өздері шешеді деп қарау мүмкін емес, өйткені жастар саясаты деген ол кез келген салаға қатысты. Мысалы телевидение алатын болсақ, мұнда ұжымның жартысынан астамы жастар. Кез келген мекемені алатын болсақ, оның үшін жұмыс істейтін жастар. Ол жерде ұрпақтар сабақтастығы деген ұғым бар. Жаңа үлкен аға буын өзінің жауапкершілікті шешпеу керек. Басқа бағыттардың ішінде де тек қана жаңа жастар өз мәселесін шешпей деп көмектесу керек. Яғни идеологияның жаңағы нәтижесі, сіз айтқаны дұрыс, бәрі тележүргізуші болу керек, бәрі жаңағы таза кейін продюсер болғысы келеді, жаңағы ақ халатты болғысы келеді, жаңағы ақ жағалы дейді ғой. Мұның нәтижесінде жастарымыз қарапайым жұмыс орындарына барғысы келмейді. Яғни өздеріне олар ар көреді. Ал шындығында келгенде мұндай идеологияны қалыптастыру бұл қоғамның жалпы жұмысы. Мысалға бізде қазақта мынандай өзіміздің арамызда ұғым бар, менің балам біреудің баласынан кем болмасын деп ол сабағын оқымайтын болса да юрист болсын, экономист болсын, басқа да мамандықты алсын деп. Ол дипломды алған соң ертең ол бойынша жұмыс істей алады ма? Одан кейін ол сол бағытты алып кете ала ма? Қарамаймыз. Ал қарап отырсаңыз, басқа ұлттарда мына дәстүр қалыптасқан, баласы сабақты дұрыс оқымайды ма, ата-анасы жаңағы сантехника жібереді, құрылысшы. Мүмкіндігіне қарай. Иә, мүмкіндік баланың жаңағы интеллектуалдық мүмкіндігіне байланысты 55 кіреді. Ал бізде қарап отырсаңыздар, жаңағы әркімде 2-3 дипломнан бар, нәтижесінде жұмыссыздыққа келіп тіреледі. Өйткені ол сол қиналып 4 жыл оқымай, 1,5 жылдың ішінде жаңағы сантехник мамандығын игерсе, жаңағы вакансияларды барып жұмыс табу мүмкіндігі зор. Ерламызды, кешіріңіз, жаңа өзіңіз айттыңыз, 50-дей орын бос деп бір, 50-дей орын бос болып тұр деп. Ол туралы жастар қайдан жалпы білуі керек, оларға қандай ақпараттандыру жүргізіледі? Енді ақпараттық жұмыс жаңа айттым, әлеуметтік желі. Өйткені жастардың қазіргі ақпарат алатын көзі әлеуметтік желі. Яғни жастар біледі, бірақ келмейді, жаңа орын. Ақпарат бар, өйткені мен айтып отырмын ғой, барлығының қолындағы дипломдары, юрист, экономист, бар сондай нақты саланың мамандықтары емес. Ол жерге керектері сантехник, дворник, басқа да мамандықтар, ондай жұмысқа барғысы келмейді. Жақсы, осы жерден хабарымызды үзіп, бір жастардың пікірін тыңдап алайық, экранға зер салыңыздар. Жастарға байланысты ұйымдастырып жатқан қандай бағдарламалар білесіз? Сол үй беру, жаңа орта құрғандарға, жаңа семьяларға. Бұл бағдарлама қалай аталады? Жеті бірдеңгей деген емес пе? Сол соны білем. Асылтан достар қанаты дегенде бірдеңгей бар. Жұмыспен қамту мысалы. Дұрыс. Қазір кредит беріп жатыр іші ауыл шаруашылығына жастар. Студенттерге дейін жетер. 2050 бағдарламасында көптеген нелер, 2030 бағдарламасында және де осы 100 нақты қадамда көптеген осы жастарға байланысты және де Нұр Отан, болашаққа бағдар атты көптеген нелер бар. Нақты атап өтсеңіз соның ішінде. Соның ішінде. Естіген жоқсыз ба? Енді IT шығып жатыр ғой қазір мамандықтарын өзінің армандарына жетуге көмектесуге сондай шығып жатыр ғой қазір. Жастарға ұйымдастырып жатқан дипломмен ауылға мен білетін. Одан кейін тағына оқуға аттандыратын бағдарлама бар ғой. Серпін. Иә, серпін арқылы басқа қалаларға барып оқып, сол жақта жұмыс жасап, баспанасын алып. 2020-2050 стратегиясын білем. Дипломмен ауылға серпін, жұмыспен қамту 2020. Енді жалпы анда мында әйтеуір естігендерін айтып жатыр, көрініп тұр. Бірақ өздері арнайы барып жаңағы қолданбаған. Неге қолданбайды соны? Өздері жоқ. Енді мен жаңа сіздің сұрағыңызға рұқсат болса толықтан жауап беріп кетсем, екінші бөлігін. Бүгінгі күні мысалы 390 мың қорытындысы бойынша 2018 жылдың
Ана жұмыспен қамту және нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы бар, мемлекеттік бір кешенді бағдарлама. Соның аясында түрлі бағыттар бар. Оның ішінде енді жастар үлкендерді бөлмейді, бірақ біз жастарды бөлек алып статистикасын қарап отырамыз. 3.90 қорытындысы бойынша 15 мыңнан астам жас жүгінген, оның 12 мыңнан астамы әртүрлі жұмыс көздерімен қамтылған. Оның ішінде қоғамдық жұмыс бар, жастар практикасы бар, одан кейін қайтадан даярлықтан өткізу, яғни жаңа экономистер мен юристтерге сварщик, сантехник сияқты мамандықтарды үйрету. Одан кейін жаңағы 450-ден астам жас бастау бизнес жобасы бойынша оқудан өткен, оның 45-і нақты несие алған. Мұндай жұмыстардың бағыттары бар, тек қана адамдардың өз жаңағы ізденім болу керек. Ақпараттың ол толыққанды, бұл адамға, қызықпаған адамға бір нәрсені бағдарлама атын жаттап, оны түсініп алу қиын. Егер өзінде біраз ниет болып, ізденіс болатын болса, ары қаратай қазір ешкім ақпаратты жасырмайды. Сайттар бар, кез келген жаңағы орталықтар бар, барып жүгінсе, мемлекеттік мекемелер бар, барлық ақпарат толыққанды береді. Түсінікті. Яғни жастардың көпшілігі құлықсыз дейсіз ғой, жаңағы өз бетінше. Енді құлықсыз деп айтуға болмайды. Бәрі бірдей емес, 15 мыңға жуық жүгінуі деген бұл да енді аз цифр емес. Бұл облыс бойынша. Енді бұл санды әрине көбейтуге де болады. Бұл бағытынан енді жастар ол міндетті түрде ниет болған жерде кез келген адам кез келген ақпаратты алуға мүмкіндігі бар қазір оғанда. Әріптесіміз Ербол да келіп отыр. Ербол да енді жас деп санаймыз. Жалпы жастар немқұрайлы ма расымен де сондай дүниелерге? Жоқ, мен жаңа айтып отырмыз ғой қазақтың. Мен бұны жалпы құлдық санаға негізделген психология деп есептеймін де әлі күнге дейін. Жастар бізде көп айтатын пікір, жастарымыз енжар, жастарымыз жалқау, жастарымызда құлық жоқ дейді. Негізінде қазір қоғам мүлде басқа. Жастарда оны қазір уақыт өте келе түсінді де, кім еңбектенбейді, кім өзінің болашағы үшін алаңдамайды, ол адам өмірде жетістікке жетпейді. Қазіргі жастар бұны түсініп келе жатыр. Қазақтың жастары талантты. Өкінішке орай сол талантты жастарымыз қазір көбісі өзіміздің елде орны қалмағандықтан шетелге кетіп жатыр. Неге? Бір ғана мысал айтайын, биылғы жылдың статистикасы. Шетелге кеткен 10% ұл-қыздар, жалпы азаматтардың 10% жаңағы жемқорлықпен, жаңағы әйтеуір мемлекеттің бірдеңгесін жымқырған осындай шенділер мен бизнесмендер болса, 90% 25 пен 35 жас аралығындағы енді нағыз продуктивті шағындағы азаматтар ғой, ұл-қыздар. Солар шетелге кеткен. Енді олар не үшін кетті? Менің ойымша оған бірақ себеп бар. Біздің қоғамдағы әлеуметтік теңсіздік, бойлай сіңген жемқорлық, одан кейін олар өздерінің болашағын бұл жақта бұлыңғырып көреді. Олар өз күштеріне сенетіндер. Осы қоғамда олар сол өз күшімен жете алмады, сондықтан олар шетелден барып, сол жақтан бақытын іздеп кетті деп ойлаймын да. Сондықтан бізге қазір енді кішкене күрделі реформалар керек деп ойлаймын жастар саясатында. Нақты бізде көбіне көз бояушылық үшін жасалады деп ойлаймын кез келген салада. Соның ішінде жастар саясатында да мысалы мемлекет жасап жатқан жоқ деген әңгіме емес, бірақ жасалатын нәрсенің бәрі біреу үшін жасалатын сияқты, жастар үшін емес, сол шенділерге көрсету, есеп беру сол үшін жасалатын сияқты. Біз білуіміз керек, ертең осы жастар уақыт өтеді, биліктің тізгінін, жалпы мемлекеттің басқару тетіктерін ұстайтын осы азаматтарымыз. Сондықтан біз оларға қалай қазір тәрбие береміз, қандай жағдай жасаймыз, ертең олар дәл сол күйінде барады билікке. Сондықтан біз оларға қатты мән беруіміз керек. Бұл негізі өзекті мәселе. Не үшін 90% жаңағындай қолаяғы сау, тепсе темір үзетін ұлымыз, қыздарымыз кетіп жатыр. Біз осыған алаңдауымыз керек. Бұл жерде мынаны ескеру керек те, бізде мынау кеңес үкіметінің бір стереотипімен өмір сүретін сияқтымызда адамдар сыртқа кетпеу керек деген. Қазір ашық қоғам. Адам біз темір жаңағы қоршаудың ар жағында отырған жоқ, мемлекет адам жібермеуге тырысатындай. Кім қайда бар жұмыс істегісі келді, қайда өмір сүргісі келеді, оған біз демократия мүмкіндік беріп жатыр. Енді екінші бұл жерде мемлекетте бұл жерде бір жаңағы менеджерлік ұстаным болу керек. Сәйкесінше бізде жаңағы соған сай тағы да жағдайлар болу керек, таңдау болу керек. Мен мұнда қалып мемлекетімде еліме жұмыс істесем, осынша жаман емес жалақы аламын, немесе алысқа барып сәл артық жалақы аламын деген адам өзінің таңдауы болу керек. Енді ол жерде барлығына бірдей жалақыны көтеріп салу
мүмкін емес. Ақырында оған келе жатыр. Қарап отырсаңыздар, қазір Алматыда, Астанада әртүрлі жаңа мекемелер бар, ұйымдар бар, иә. Мемлекеттік мекемелер де бар, оның ішінде ұйымдар. Жалақылар жақсы, жаңа конкуренттің баға дейді ғой, жалақы. Соған келе жатыр. Оның бірден жаңағы біраз адамдар кетіп жатыр екен деп дабыл қағып, жаңағыдай барлығына жаңағы жаман деп айтуға болмайды. Бірақ қазір кешіріңіз, ойымды аяқтап болсам. Жалпы бұл жерден жаңағы мынандай өтіп отыр, бізде бірден жастарды бөліп алуға тырысамыз. Ішінен қоғам категориясының ішінен. Негізі университетті аяқтағаннан кейін жаңағы ол жас азамат қоғамның толыққанды мүшесі болу керек. Ол тек қана жастарға мынандай жағдай жасап беру керекпіз деп, бізге тек қана жастарға жағдай бастапқы деңгейде ең алдымен тегін білім беруге жағдай жасау керек. Ол құдайға шүкір елімізде қалай дегенмен де бар. Енді оны сапасын өзгерту басқа ол тек қана жастардың мәселе емес, өздеріңіз айтқандай бұл жалпы қоғамдық мәселе, иә? Ата-анасынан бастап жаңағы мұғалімдерге дейін. Екінші, жастардың тұрғын үй мәселесі. Негізгі жастарға отбасын құру үшін, одан кейін жұмыс істеп өзінің жаңағы тапқан қаржысын өзіне жұмсау үшін ең алдымен үй болу керек. Оған мемлекеттік түрлі бағдарламалар жұмыс істеп жатыр, оның ішінде 7-20-25 бағдарлама осы ең бірінші кезекте жастарға арналған. Одан кейін үйге үй болғаннан кейін арғата жаңағы дұрыс айттыңыз, мемлекеттің тек қана мемлекеттің мүддесі деп жастарды бөліп алуға болмайды. Бұл ұсыныс ретінде жаңағы серпін бағдарламасы дипломмен ауылға өткен шынымен де біз оның барлығын ойламайтын болсақ, ауылды жерде егер бүкіл жастардың бар көшіп кететін болса, ертең кім жұмыс істейді? Қазіргі кезде мамандар тапшылығы көбінде ауылды жерде. Одан кейін солтүстік өңірлерде бұл үлкен идеологиялық жұмыстың бір шеті. Е, оны дұрыс емес деп жатқан жоқ қой. Енді мынандай бір не бар? Жаңа айтып отырсыздар ғой, жалпы шектеу қоймайды мемлекет. Дұрыс, қазір біз ашық қоғамда өмір сүреміз, ешкім изолирован емес, оқшауланған мемлекет емес біз. Саясатымыз айқын, бәріне ашық. Дегенмен 90% неге ол соншама көп? Мына кісіміз жаңа жақсы айтты. Шынымен де шетелге барған адамның сен қазақсың, сен түріңді түстеп, анау сені бір бөлмейді. Сен мейлі көзің сығырайған кәріс бол, мейлі сен сақалды там таулы халықтан келдің ба, сен үйтіп қарамайды. Ең бастысы сенің жұмыс істей аласың ба, сен сол жұмыс берушіге жақсы пайда алып келе аласың ба, болды, осыған қарайды. Яғни адам құндылығы ескеріледі. Сол үшін кетіп жатқан жоқ па деп ойлаймын біздің қазақ жастары. Мына жерде бар ғой бір мәселені. Бұл жерде бізді толғандырып отырған кімдер кетіп жатыр деген мәселе ғой. Кімдер кетіп жатыр? Мысалы, бүкіл Қазақстандағы жап-жас наркомандар жиналып кетіп қалса, біз қуанады деген ғой. Рахмет деген барды. Олай кетіп жатқан жоқ. А кетіп жатқан кімдер? Білімді ғой, білімді. Сол ғой айтып отырған. Білімді жастар, ол осы жерден білім алған, осы Қазақстанның оқытқан, жеткізген, енді болып толғаннан кейін, әлгі болған қыз төркін танымасын керек отыр ғой енді. Сонда олар неге сол білімін осы ұлт үшін, халық үшін неге осы жерге оны еңбек сіңірмеске деген сұрақ туындайды. Қазақта бір сөз бар. Ана өзге жерде барып сұлтан болғанша өз елінде ұлтан бол деп баяғыда аталарымыз көп айтатын. Қазір мысалы енді Кореяға кетіп жатыр, иә? Сол жаққа кетіп жатқан бәрі сұлтан емес, сол жақта. Жаңағы басқа бірлер кетсін басқа емес. Мына Кореяға барғанда қара жұмыс істеп жатыр кәдімгідей. Жүк тасып жүр арқалап баяғы. Аға, енді солардың шетелде табатын табысын Қазақстанда біреу таба ала ма? Соған сіз жауап бере аласыз ба? Мәселе әлеуметтік жағдайда. Мәселе әлеуметтік жағдайда. Жастардың әлеуметтік жағдайында. Біз жастарымызды жұмыспен қамти алмай жатырмыз толықтай. Биылғы ғана статистиканы айтайық. Биылғы статистика соңғы бірінші 90-ның статистикасы 2018-де. Бір жылдың ішінде жастардың жұмыссыздық деңгейі 4,5%-ға өсті. Яғни 84 мың жас азамат жұмыссыз отыр қазір. Ол тек ресми көрсеткіш қана. Иә, ол ресми. Енді сіз қараңыз, әлі саналмаған қанша, ой деп жұмысым жоқ деп тіркелмеген қанша азаматтар бар. Оны айтуға ұялатын. Екі қолға бір күрек табылады ғой, әлбетте. Бірақ қазір жастардың жұмыссыз отырғаны, одан кейін олардың табысына көңілі толмайтыны бізді алаңдату керек шынымен. Біз жастарға жағдай жасамайды. Ешкім ешқашан көңілі толмайды. Мысалы, сен қазір 100 мың алсаң, келесі түзелім алсаң ол аз болып тұрады. Ол жақсы ғой ол. Ол нарықтың ережесі жалпы солай түсінеміз. Біздің проблема, біз дүниенің бәріне жаңағы ақшаның көзімен ғана қараймыз. Енді біз сол нәрсені шешпейінше біз қалай өтеміз басқа нәрселерге? Дұрыс айтады. Біз өтуіміз керек, біз бұл нәрсені мойындауымыз керек. Мына әлемдік үлкен осындай мемлекеттердің өмір сүру деңгейін сараптайтын үлкен орталықтың бір шешімін оқыдым да. Орта Азия бойынша өмір сүруге ең қолайлы мемлекет Өзбекстан болып есептеледі екен. Неге? 2-3 миллион өзбек бізде жүр,
4-5 миллион өзбек Ресейде жүр. Өзін-өзі ақтамайтын, өзін-өзі жұмыспен қамтия алмайтын өзбектердің өмір сүруге неге қолайлы болды мемлекеті деп. Мен ойлайтығым. Қалайша бұл. Сөйтсем, Өзбекстанда адам тапқан табысына тұрмыстық қажеттілігін толыққанды өте еледі екен. Бізде өте елмейді. Шерхан ағамыз айтқанда бір кем дүние бар. Демек, шетелге кеткен жастардың барлығы ол туған жерінен ажырап, республикасынан ажырап өмір сүре алмайды. Адамға туған жер керек. Ешкім ата-анасы қаншалықты керек болса, республикасында туған жерде соншалық керек. Ертең шетелдегі тапқан табысын әкеп елге салады. Біз олардың тағдырын уайымдамауымыз керек. Өш жерде екі қолына бір жұмыс таба алмай қалған, кетем деп кете алмай қалған, барар жері жоқ, бастар тауы жоқ, жұмыссыз жүрген жастардың тағдырын ойлауымыз керек. Қайырлы сонда. Солай жаңа өте дұрыс айттыңыз, мен айтқандай шетел кететіндерге ешқандай жаңа шектеу қоймау керек, ол өзінің заңдылық, әртүрлі табиғаттың жаңа заңдылығы, ол жаңағы мықтылар барады, қайтып келуі де бар оның. Иә, енді жаңағы біз енді жалпы осы өңірге байланысты бірінші кезек сөз қозғайтын болсақ, мына енді қазіргі күнде жастарға не істеліп жатыр деген мәселе ғой. Барлық не істеліп жатыр, біз не қызық көріп отырмыз деп. Иә, мына дұрыс айттыңыз, оған жаңағы жастардың енді бәріңіз айтып отырсыздар, жұмыссыздық мәселесі бірінші кезекте. Иә, осы енді былайынан қарауға болмайды. Мемлекет алып өзінің саясатын жүргізіп отыр, жастармен есептеспейді деп. Мысалға енді мемлекеттің бір өкілі ретінде біздің мысалға жастар саясат мәселелері басқармасы осы, иә, құзыретті орган облыстық. Біз кез келген бір бағытты бастар кезде, жобаны жүзеге асырар кезде талдау жүргіземіз. Қандай мәселе бар, оны шешу үшін не істеу керек, ақылдасып жиындар өтеді. Әрбір жас келіп сол жерге ұсынысын айта ала ма? Иә, міндетті түрде айта алады. Енді мен сіздерге нақты мысал келтірейін. Біз қазір мынандай жобаны қолға алып отырмыз. Мына жастардың құзыреттілігін арттыру орталықтарын құрып жатырмыз. Облыс орталығында, әр ауданда. Бұл дегеніміз не? Мына жұмыссыз білім алу, жоғары білім алу, ол бір мәселе. Ол білімді жүзеге асыру, сол мамандық бойынша жұмысқа орналасу, немесе басқа бір салаға жаңа бет бұру, ол басқа мәселе. Енді біздің осы орталықтарымыз жаңағы адамдарға, жастарға резюме жасау, түйіндеме жасауды үйретеді. Содан кейін адаммен жаңа жұмыс берушімен сөйлесуге барған кезде қалай сөйлесу керек, қалай киіну керек, өзін жаңа жұмысқа тұру мүмкіндігін арттыру үшін не істеу керек. Өйткені біз енді заң түрде алып қарайтын болсақ, 29 жасқа дейін жастар ғой. 27 жастағы адам келіп ұсыным жасайтын болса сол жұмысқа, бос орынға. Одан кейін 35-те келетін болса, мысалға, 35-тегі адам енді сонда қатты қартайып тұрған жоқ. Оның жұмыс тәжірибесі артық, оның жұмысқа тұру мүмкіндігі артығырақ болады. Сондықтан да осындай сәтте оның жаңа мүмкіндігін арттыру үшін осындай орталық жұмыс істейтін болады. Одан кейін екінші мәселе жұмысқа орналасқан соң. Бізде жастар көбінде қазір мына қоғамда сондай болған соң ба, кішкене бір ашуланшақ келеді. Жаңа шыдамсыздау келеді. Жұмысқа орналасқан соң кез келген ұжымның өзінің ішкі заңды тәртіптері бар. Өзінің бір жазылмаған ережелері бар. Соларға бағыну керек. Егер шартта шұрт мен мынаның айтқанға келіспегенде 2-3 күннен кейін жұмыстан шығып кететін болса, онда жұмыссыздық саны деңгейі ешқашан төмендемейді. Біз сондықтан да қазіргі күні осындай жобаны жүзеге асырудамыз. Біз ойлаймыз, бұл енді жүйелі түрде осы жоба жалғасатын болады жылдан жылға. Бұл белгілі бір дәрежеде жастардың жұмыссыздығын азайтуға, бұл енді мемлекеттік бағдарламалармен қатар жүретін. Одан кейін екінші мәселе қолға отырғанымыз, ол жастардың арасында қылмысты деңгейін төмендетуге байланысты. Енді бәріміз айтып отырмыз, соған келісеміз, қылмыс деңгейі жоғары. Неге? Өйткені жастар тағы да өзінің жас ерекшелігі бар, сол аралықта басқа кезеңге қарағанда көшеге көбірек шығады, жаңа көңіл көтеретін жерлер көбірек барады, сәйкесінше жастардың арасында қылмыс деңгейі басқа санатқа қарағанда жоғары болуы белгілі бір заңдылық. Енді біз бүгінгі таңда мынау жаңа полицияға қолдау көрсету жасақтарын құрып, мына осы бұйырса келесі аптада жұмысын ресми түрде бастайтын болады. Ол дегеніміз мына әрбір оқу орындары, колледж бен жоғары оқу орындарының жанына осы жасақтар құрылып, ең алдымен әзірше 300 адамды алып отырмыз, 18 жасқа толғаннан кейін оқу орнының ішіндегі тәртіпті қамтамасыз ету, сонымен өздері қатарлас жастар жүретін жаңа әртүрлі көңіл көтеру орындарына барып тәртіпті қамтамасыз ету. Бұл енді жай ғана жұмыстың бір бағыты ғана. Бұл сәйкесінше кейін қасында жүрген жастарға да
әсер етуге тұрысу керек деп ойлаймыз. Әсер ететін жоба болады деп. Енді мұндай жобалар көптеп жүзеге асырылып жатыр, асырыла бермек тек қана шынында да біз оған ашықпыз. Ұсыныстар болса, бәрін қарастыруға болады. Жаңағы грант бойынша өте жақсы ұсыныс. Мысалы, біз оны елей ескеріп, ары қарай жоғары жақтарға хаттар жолдап, өзіміз тарапымыздан ұсыныс беретін боламыз. Ерлан мырза, жаңа Жұмахмет ағамыз бір нәрсені айтып қалды. Яғни мынау ойын сауықтық шаралар көптеп өткізіледі. Оған енді мысалы, ақша бөлініп жатыр ғой, халықтың ақшасы ғой деген сияқты, енді көпшіліктің ойында сондай дүние бар ғой. Енді алдағы уақытта да ондай дүние жалғаса бере ме, әлде ол расымен керек дүние ме? Ол енді өзінің, біз бұны ескеру керекпіз де, жастар түрлі санатта жастар бар. Біз мемлекеттік саясаттың, жастар саясатының мақсаты осы әр түрлі санаттағы жастардың қажеттілігін қамтамасыз ету, мәселесін шешу. Тек қана біз әлеуметтік жаңа жұмыс орналасуға ауыс кететін болсақ, онда біз спортта дарынды, өнерді дарынды жастарымыз мысалға қолдаусыз қалады. Ал жаңағы сияқты шаралар ол сондай дарынды жастарға қолдау ретінде. Қазір жастардың барлығын әлеуметтік желілер, интернет тәрбиелеп отыр. Мысалы, біздің қазір Талдықорған қаласының тұрғындарына Талды Париж Сити деген Инстаграм парақшасы бар. Араларыңызда білетіндер бар, білмейтіндеріңіз бар. Қазір шала қазақ тілі насихатталып жатыр осы парақшада. Бір-екеуін сіздерге мысал ретінде оқып кетейін. Міне, не істесең де от души істе дейді. Келесі грустить етпе дейді. Одан кейін бәрі болады, но не сразу. Шетелдің әуендерін тыңдасын, бірақ мынандай дүниелерді насихаттау болашақта жастардың құндылықтарын жоғалтып, енді болашақтың құндылықтарын жоғалтуға үлес қосып жатқан дүниелер сияқты көрінеді меніңше. Бұл парақшаннан жүргізіп отырғандарды өзі осы ортада жүрген жастар ғой. Енді қараңыздар, мынау әлеуметтік желі жаңа дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдарына қарағанда айырмашылығы бұл тіркеуден өтіп жаңа өзіне бір міндетті алмаған. Еркін ақпараттық қоғамның жаңа жемісі, нәтижесі. Ол жүргізіп отырған администратор мүмкін шетелде отыруы мүмкін. Мүмкін жаңа бір ауылда отыруы мүмкін. Жоқ, осы талдырған. Жоқ, енді ол жалпы бір мысал ғана. Ол сіздер қазір әлеуметтік желіге кірсеңіздер, мысалға, Қазақстан бойынша қаншама группалар бар. Мынау ВКонтактеден группа бар, мысалға, көп әкімшіліктер мысалы Ресейде отырады. Ана біраз группалар шетелде отырады, алыс шетелде мысалы. Оның барлығын әкімшілікке сен мынаны сал, мынаны салмайсың, ол жаңағы сіздер айтып отырған ана қарындасымыз бір мемлекет соны ашып, дәріптеп отырған сияқты болып қалды. Ол бақылауда тұрған жоқ. Мүмкін сұрағы қадағалау керек шығар деген ғой. Енді ол қадағалау үшін егер экстремистік, жаңа терроризмді насихаттайтын болса, оны енді жаңағы ақпараттық министрлік бар, басқа да құқық қорғау органдары бар. Енді ол жағынан жұмыс жатыр. Енді мысалы, мына жерде айтып отырған бір мемлекеттік орган құрып, осы парақшаны арнайы жүргізіп отырған сияқты болып қалды да, ақпаратта. Мұндай парақшалар миллиондап бар мысалға. Тек қана қазіргі қоғамда адам өзіне қайсысы қажет, қажет емес, соны алу керек. Одан кейін екінші мына шала қазақ мәселесі, бұл тек қана енді қоғамның қазіргі заман сондай, бірақ дегенмен де отбасында көп нәрсе байланысты. Енді хабарымыз қорытындысақ, Толғанай ханым, енді жаңағы өзіңіз айттыңыз ғой, жалған патриотизм деп те айттыңыз, жастар өз мәселесін өздері шеше алмай жатыр, белсенді жастар аз деген сияқты, немесе оларға мүмкіндік жоқ белсенділігін танытуға дегенде. Енді біз осылай мемлекет бізге бір идеология жасап, жағдай жасап беру керек деп күтіп отыра береміз бе? Ары қарай қалай қозғаламыз? Қандай бағыт ұстануымыз керек? Енді мемлекеттен көп күтпеу керек, мен ойымша. Мемлекеттің өзінде нелер бар, задачалар дейміз ғой, өзінің мақсаттары бар. Міндеттері. Иә, сондықтан қоғамда өзінің ойын, өзінің пікірін айту керек. Бірақ бізде қазір де осы жерде пікір таласта көрініп отыр. Біз постоянно в поиске дейміз ғой, кто виноват. Да, это бұл маңызды емес, бұл қазір болып жатқан нәрсе осымен шешу керек. Да? Біз үлкендер кінәлі деп онда айта алмаймыз, жастарды кінәлі деп айта алмаймыз. Осылай болып жатқаннан кейін осы проблеманы қазір шешуіміз керек, осындай шешім іздеуіміз керек. Сондықтан бұл жерде енді мен жастарға да кінә тапқым келіп отыр, бірақ олардан да біз күтеміз кішкене активный болу керек. Да? Белсенді болу керек. Белсенді болу керек. Мысалы, біздің зерттеуіміз көрсетіп отыр, 30-ға дейін әке шешесімен тұра беретін жастар көп бізде. Біз сұрақ қойдық, не үшін тұрасыздар, енді ақша, қаржы жетпей ма деп. Сонда көбісінің айтқаны,
ондай не жоқ, причина жоқ, да? Олар әкешесімен тұрғысы келеді. Да, өзінің қалауы. Өзі ыңғайлы. Сондықтан осындай независимость қайдан пайда болады, если 30-ға дейін әкешесімен тұра берсе, иә? Ербол. 2019 жылды елбасы жастар жылы деп бекер жарияламады деп ойлаймын. Бұл үлкен жастарға көңіл бөлу керек деген сөз. Яғни бұл проблеманың бар екенін мойындау. Мен сөйтіп түсінемін. Сондықтан қазір жастарға біз дәл қазір көңіл бөліміз керек. Барлық игілікті, барлық мүмкіндікті қазір беруіміз керек. Болашақта емес, ертең емес, 2050 жылы емес, бүгінгі көрсетуіміз керек. Себебі бүгінгі жастар ертең бағана да қайталап айттым, қазір де қайталап айтамын. Олар ертең өседі, өнеді, олар елді жалпы барлық тетіктеріне отырып басқарады. Сондықтан біз қазір оларға қандай жағдай жасаймыз, ертең соның жемісін көреміз. Сондықтан қазір олар игіліктің бәрін көру керек. Рахмет. Мен екі ұсыныс айтар едім. Балықшыға балық бермей қармақ бер дейді ғой. Жастарды кәсіпкерлік саламен айланысу үшін қаржылық тұрғыда кредиттік жүйеге арнайы бағдарлама қабылдау керек. Жас көпбалалы отбасыларға әлеуметтік тұрғыдан сүйейтін қаржылық тұрған бағдарлама қабылдау керек. Осы екі мәселені шешсек, біз жастардың әңгімесін шешеміз. Яғни әлеуметтік жағдайы жақсы болса, ол мемлекеттік мәселелерге де ойын қосады, қатысады, солай ғой ойыңыз? Қысқа-қысқа бір ойыңыз. Мен жастарды бір жола сынап жамандағым келмейді, себебі тәуелсіздікке қол жеткізген кезінде 90-шылардың көп жастар болған. Күштің бәрі жастарды. Бірақ сол жастар болашақта осы мемлекеттің иесі өздері болатынын ұмытпаса екен дейді. Қазақстанның. Рахмет пікіріңізге. Жақсы, Ереке өзіңіз аяқтаңыз. Енді бүгінгі таңда мемлекеттің тарапынан жастарды қолдау бойынша бағдарлы жұмыс жүріп жатыр. Тек белгілі бір мәселелер әрине бар, жоқ емес. Сондықтан да осы елбасы сарабдал саясатының бір жемісі ретінде осы 2019 жастар жылын деп жариялауын нақты көріп отырмыз. Осы жылдың аясында біраз мәселе шешіледі деп барлығымыз үміттенеміз. Қорыта айтайын деген мына ойым, жастардың мәселесін шешу тек қана жастардың өзін жүктеме, жалпы қоғам боп жұмыла кірісу керек. Білесе жұмыс істейік, жаңағы Толғанай ханым айтқан сияқты белсенді болайық. Үйде, кабинетте отырып сын айтқаннан көрі, тікелей келіп Ерлан Жұмашұлының кабинетінің есігін қағып, өзіміздің ұсынысымызды айтайық. Қабылдауға дайынсыз ғой ұсыныстарды. Бәрекелді. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деп Мағжан ақын айтқандай, біз де жастарға сенеміз. Болашақ жастардың қолында. Тек сол білімді еліне жанашыр жастарға барынша мүмкіндік жасайық. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.